Ал бүгін дін мен дәстүр деп аталатын алғашқы кітабының тұсауын кескен еліміздің бас мүфтие жат ағымдардың ара жігін ажырата алмай дәстүрімізге қарсы шығып жүргендер жүрген жастарға осы кітаптан сауат алуға кеңес берді. Ержан Қажының айтуынша әруаққа сенбеу қыздардың тұмшаланып жүруі қазақ жігіттерінің сыртқы көріністерінің өзгеріске ұшырауы жастардың ислам діні мен арабты шатастырып алуынан. Кез келген ағымға төтеп беру үшін керісінше салт дәстүріміз бен ұлттық болмысымызды сақтап қалып көрі. Намазын қаза қылмайтын жігіттер тобының продюсері Ерғали Әбдірайымов соңғы кездері бірлігі жарасқа мешіт жамағатының берекесін алып, азан айтылса тік тұрып тыңдайтын, талтайып намаз оқып, батасына қол жаймай, ислам атына кір келтіріп жүрген жастардың көбейіп бара жатқанын айтып алаңдайды. Дінімізге, өзіміздің салт-дәстүрімізге жақын емес бір ағымдар келіп, сол жағынан дұрыс емес қой деп, сол жағынан келіп жатқан дүниелер ғой деп ойлаймыз. Ал еліміздің бас мүфтиі намаз оқуды шариғатқа сай етіп бірізге түсіру күн тәртібінде тұрған мәселе болғанмен шатағыммен жалғыз күресуге шамамыз жетпейді дейді. Себебі діни басқармаға қандай да бір шара қолдануға құзыр да құзыретте берілмеген. Біз тек қана жастарымызды уағыз насихат арқылы және діни тәлім тәрбие беру арқылы ғана түзей аламыз. Ержан Қажының айтуынша қазіргі басты проблема дәстүріміз бен дін арасында туындаған қарама-қайшылық. Өйткені өз мүддесін көздеген ағымдар халықты өз дінінен үркітіп шошыту үшін жастарды ата-бабадан келе жатқан салт-дәстүріне қарсы қойып жатыр. Ал ислам діні ешқашан дәстүрге қарсы шықпаған. Бүгін алғаш тұсау кесілген кітапқа арқау болғанда осы нәрсе деді. Кешегі 70 жыл бойы дінімізден айырылып қалған кезде дінімізді біразда болсын сақтап қалған дәстүріміз еді. Дәстүрімізді біразда болсын сақтап қалған осы дініміз еді. Сондықтан бұл біте қайнасып кеткен дін мен дәстүр. Ал кейбір діндарлардың жеті шелпек пісіруге, әруақтарға құран оқуға, домбыра тартып ән айтуға болмайды. Келінің иіліп сәлем беруде ширк деп жүргендері қазақтың дәстүріне жасалған қастандық. Мұндай ұлттық құндылықтар ислам дініне қайшы келмейді дейді имамдар. Айтып жатқан мысалы үшін уахабизм, сәләфизм деп, ахмадизм, әйтеуір болмайтын бір измдерді біз қазір естіп жатырмыз өз қазақ елінде. Бұл өздерінің елінде қуылған, оның барлық өздері оны тоқтатып тастаған бір діндерді, ағымдарды біз өзімізге әкеліп бір жаңалық ретінде соны таратып жатыр біздің кейбір жастарымыз. Ендігі жерде діни басқарма жат пиғылды ағымдардың қармағын ілініп жатқан жастардың сауатын ашуды бүгін тұсауы кесілген дін мен дәстүр кітабынан бастамақ. Айта кетейік, аталмыш жинақ еліміздің барлық кітапханалары мен шалғайдағы елді мекендерге тегін таратылмақ. Мақсат Толықбай, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.